сәлем баршаңызға бүгін біз үй жағдайында кивси дайындаймыз жасалу жолы өте оңай сырты хрустящий іші өте жұмсақ шығады міндетті түрде жасап көріңіздер үй жағдайындағы кивсидің рецептісін менің подписчицам сұраған екен сіздер де комментария жазып отырыңыздар және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар ең алдымен тауық қанаттарын толығымен жуып тазалап алу қажет және оны кептіру қажет одан кейін тауық қанаттарын үшке бөлемін ең соңғы үшінші бөлігі бізге қажет емес тағы да көрсетейін үш бөлікке бөлеміз үшінші бөлігі қажет емес міне осы екі бөлік қана бізге қажет болады ал енді маринад үшін бізге тұз қызыл бұрыш паприка имбир және қара бұрыш қажет барлығын ыдысқа саламын және аз ғана су құямын одан кейін зәйтүн майы яғни оливковое масло барлығын жақсылап араластырамын жақсылап араластырып болғаннан кейін тауық қанаттарына құю қажет және жақсылап араластыру керек барлық тауық қанаттарына маринад сіңу қажет ең жақсы вариант бұл бір күн тұрғаны дұрыс болмаса тоңазытқышқа екі сағатқа қоюға болады оған дейін біз панировка дайындаймыз аз ғана ұнға паприка қосу қажет ақ ұн қызғылт түске айналғанша паприканы қоссаңыз болады тауық қанаттары менде маринадта екі сағат тұрды барлығына жақсы сіңген енді осы тауық қанаттарын ұнға саламыз барлығын тағы да жақсылап араластыру қажет яғни тауық қанаттарына ұнның барлығы тию керек ешқандай да су дымқыл жері қалмау қажет одан кейін осындай кез келген илегішке осы талқанаттарын саламыз да артық ұнды сілкіп толығымен түсіріп тастау қажет артық ұнның барлығы түсу керек. Одан кейін су осы тауық қайтадан суға саламыз тауық толық бату қажет және де осындай көпіршіктер шығу керек артық ә, воздух шығу қажет және екінші рет ұнға апарамыз екінші рет ұнға апарып тағы да араластырамыз және соңғы рет артық ұнды барлығын түсіру керек тек содан кейін ғана барып біз қуыра аламыз себебі артық ұндар қалатын болса майыңыз қап қара болып кетеді және тауық дәм өзгеріп кетеді кіші ғана ыдыс алсаңыз дұрыс себебі майыңыз көбірек болады да тауық қанаттарыңыз толығымен де батып тұрады міндетті түрде жасап көріңіздер комментарияға пікірлеріңізді бөлісіңіздер және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар астарыңыз дәмді болсын